Елдегі түрмелерді 3 жасқа толмаған 30 сәби өмір сүріп жатыр. Аналарының айыбы болғанымен балада кінә жоқ. Оның үстіне сарапшылар түрме аумағындағы ғимарат халықаралық талаптарға сай еместігін айтады. Әрі жазықсыз бүлдіршіндердің құқы шектелмеу керек деп есептейді. Біздің арна тілшілері Ла 155-те 4 әйелдер колониясында болып, бөбектердің жағдайымен танысқан еді. Мына білдіршін бізге таңырқай, жатырқай қарайды. Енді қайтсын, көзін ашқалы тарға паста. Анасымен айналасындағы санаулы адамдардан басқасының бәрі оған жат. Наверное, это тяжело, когда ты не можешь пойти в парк. Анна бақыттың дәмін, бостандықтың қадырын кеш түсінді. Босануына 3 ай қалғанда алаяқтық бабымен қамалды. Өткені өзегін өртейді. Бәрінен бұрын баласының болашағын алаңдайды. Өйткені қасында тек 3 жасқа дейін қала алады. Рядом с тобой рожают женщины, которые могут. Қасымда босанып жатқан әйелдердің туған туыстары құттықтап қуанып жатқанда жүрегім ауырды, жаным жабырқады. Жасаған ісіме қатты өкінемін. Қазір ұлым 2-ге жақындап қалды, ал менің әлі 2 жылым бар. Ол кезде балам 4-ке толады. Менен бөлініп кеткенін қаламаймын. Бір жеңілдік қаралса ғой деп тілеймін ішімнен. Үйде тағы 2 ұлым тағатсыздана күтіп жүр. Жасаналар жазасын өтейтін жалғыз түрме осы. Жауғаштыда орналасқан. Қазір мұнда 458 әйел қамауда. Оның 30-ы осында босанды. Анасының айыбынан жазықсыз балалар да түрмеде қамалуға мәжбүр. Түзету мекемесінде былтыр 9, биыл алғашқы 3 айдың өзінде 2 сәби өмірге келді. Балалар күндіз түні осы тамұқтың ішінде. Аналары тәулігіне бір рет тіркеуден өтіп тексеріледі, кейде қоғамдық жұмыстарға тартылады, қалған уақытта балаларының қасында. Аналарының айыпты екенін сезінбес үшін еркін киінуге рұқсат етілген. Балаларға арналған методикалық кабинет бар, жазу сызу үйренеді, киім кешекпен 4 мезгіл тамақпен қамтылады. Бүгін балаларға макарон мен кадиф, сосын борщ істеп бердік, свекольмен. Бүгін пирог, полника. Алайда адам құқығын қорғаумен айналысатын тәуелсіз ұйымдардың бұл жағдайға көңілі толмайды. Ғимарат халықаралық стандарттарға сай емес. Қоғамнан алшақ бөбектер қалыпты өмірден шет қалып барады. Ортадан оқшаулаудың соңы балалардың психологиясына кері әсерін тигізеді, дейді олар. Балалар мен аналар түрме аумағынан алыс басқа ғимаратта болған жөн. Біздегі бөбектер жатқан түрме халықаралық стандартқа сай емес. Оны ерекше қылып жасауға біздің елде мүмкіндік бар. Балалар қоғамдық ортада көп болу керек. Балғындардың салқын, сұрланған аумақта өскен дұрыс емес. Ол баланың болашағына, денсаулығына, психологиясына кері әсерін тигізеді. Менің ойымша, мұны заң жүзінде реттеу керек. 3 жастан кейін мұндағы балалар әкесіне, туған туыстарына, егер ет жақындары болмаса, балалар үйіне жіберіледі. Тәуелсіз ұйым өкілдерінің сөзінше, азаматшалардың жазасы жеңіл болса, бөбегінен бөлмей, мерзімінен бұрын босатуды қарастыру керек. Жеңілдіктер болады, сот шешімі бойынша 14 жасқа толғанға дейінгі балалары бар әйел адамдар сотталған. Олар жаңағы мерзімінің өтеуі кейінге қалдырылуы мүмкін. Аналар бөбегімен аулада серуендейді, анда-санда туыстарымен қауышады, ал аумақтан одан әрі алшақтауға құқылары жоқ. Мына бейкүнә сәби үшін абақтының бер жағындағы бейбіт өмір беймәлім. Раушан Сайлауқызы, Қуаныш Қанатұлы, Мақсат Тәсінбеков, Қуаныш Ғалымұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.